Сәлем, достар! Қазір мен сіздерге Пиндуодуода личный кабинеттің страницасын көрсеткім келеді. Ол үшін өзіміздің личный кабинетімізге өтеміз, астындағы смайликке басамыз. Одан кейін біз осында личный кабинетімізге өттік. Бірінші үстіне қарасаңыз, біздің данныйымыз тұрады. Егер сіз өзіңіздің номер арқылы тіркелсеңіз, бұл жерде сіздің номеріңіз тұрады. Мен WeChat-пен кіргеннен кейін бұл мені WeChat-ым. Мінекей, астындағы тұрған значоктар: біріншісі бұл таңдалған, бірақ та оплата жасалмаған, оплатаға дайын тұрған заттарымыз. Астындағы, мінекей, бұл жер, бұның ішінде спортивка. Мына жерде уақыты белгіленіп тұр: 23 сағатта 27 минутта сіз оплата жасаңыз дейді мынау үш затқа. Одан кейін флажок, келесі «Поделиться с друзьями». Одан кейінгі сағат, бұл жерде уже оплата жасалған, бірақ та упаковкаға, отправкаға дайын тұрған заттарымыз. Келесі уже бізде отправка жасалынған заттарымыз, осы бізге Қазақстанға келе жатқан заттарымыз. Алдындағы сабақта мен балаларға рюкзак сатып алдым. Мінекей, біздің рюкзагымыз астында тұрған, иә, міне, рюкзагымыз. Трек кодын білу үшін ортасындағы кнопкамызды басамыз. Міне, біздің спортивкамыз, иә, мынау біздің трек код. Біз осы картадан біздің затымыз қай жерде келе жатқанын көре аламыз. Одан кейін келесі, соңғы флажогымыз: заттарымыз складқа түскен кезде бүкіл затымыз осы жерге өтеді. Бұл жерде уже отзывқа дайын тұрған заттар, иә. Бұның ішіне кіріп, сіз отзыв тастай аласыз. Мінекей, мен осы екі затты заказ жасағам. Бұл жерде уже мен өзімнің отзывымды кіріп қалдыра аламын. Одан кейін астында тұрған мына жерде карточканы добавлять ету, қосу, осы жерден алып тастай аласыз және де қоса аласыз. Астындағы тұрған біріншісі купон. Бұл алдыңғы сабақта сіздерге купон туралы түсіндіремін. Одан кейін бұл жерде лайк, избранный және де корзина. 1688 Таобао сияқты бұл жерде отдельно корзина болмайды, избранный. Бұл жерде тек қана корзина, лайк, избранный бір жерде ғана жиналып тұрады. Бұның ішіне кірсек, бүкіл маған ұнаған заттарым, лайк астындағын басамыз және де избранныйға кіреді затымыз. Одан кейін келесі тұрған бұл жерде біздің қай магазинге подписка жасаймыз, сол біздің подписка жасалған магазиндеріміз. Осы жерде сіздер акция, скидканы көре аласыздар. Одан кейін бұл жерде следы: осы уақытқа шейін сіз қай магазинге кірдіңіз, қандай зат көрдіңіз, сол жерде бәрі осы жерде жиналып тұрады. Егер бір зат көріп, оны жоғалтып алсаңыз, осы жерден кіріп қарай аласыз. Мінекей, мен осындай заттар қарадым. Мынаны сіздер лайкпен шатастырмаңыздар. Мына жерде сіздерге ұнаған заттарыңыз, егер мына жерде лайк қойылмаған, бірақ та сіздің көріп өткен товарларыңыз. Бұл жерге лайк қойылмаса да, бұл жерде сіздің көріп өткен товарларыңыз тұрады. Соңғысы сіздерге керек жоқ, бұл Қытайдың азаматтарына арналған. Одан кейін астына өтетін болсақ, бұл жерде бізге тек қана керегі мынау, міне, карта. Бұл жерге біз өзіміздің адресімізді енгіземіз. Одан кейін техподдержка: егер ақшаңыз қайтармаса, осыларға жаза аласыз. Одан кейін келесі бұл настройки, настройка бөлімі. Егер астына қарай өтетін болсақ, бұл жерде де бізде умная лента. Өзіңіздің алдындағы қарап жүрген заттарыңызды Пиндуодуо сізге осы жерде де ұсынып отырады. Осы біздің, мінекей, личный кабинетіміз.